Алда көретіндеріңіз бақыт бағамайдары. Армысыздар, студияда Ербол Азанбек экономика және қаржы әлеміндегі басты жаңалықтар алдағы 5 минутта. Мемлекеттік емес бағалы қағаздарды тіркеу рәсімі автоматтандырылды. Бұл туралы қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігі хабарлады. Енді бағалы қағаздарды шығару, орналастыру және оның күшін жою арнайы веб-портал арқылы қол жетімді. Сонымен қатар инвесторлар үшін айтарлықтай жылдам әрі ыңғайлы болады. Мұның барлығы қалай жүзеге асырылады, маманның сөзіне құлақ түрелік. Енді осы процестердің бәрі цифрленіп, эмитенттерге қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігіне проспекті сканерленген түрде үлкен ауқымды құжатты өткізудің қажеті жоқ. Проспект деген шығарылған бағалы қағаздың түрін, мерзімін, толыққанды барлық шарттарын белгілейтін, заң бойынша реттелетін үлкен құжат. Бұның қиындығы жаңағы сканерленген үлкен ауқымды құжатты өткізу болатын. Долларға сұраныс төмендеді. Ұлттық банк валюталар бойынша сауда статистикасын жариялады. Бас банк мәліметтеріне сәйкес, өткен 6 ай аралығында қазақстандықтар тарапынан долларға деген сұраныс азайып, айырбастау пункттері арқылы 656,9 миллиард теңгеге ақш валютасы сатылды. Бір жыл бұрын көрсеткіш 882,5 миллиард теңге болатын. Өңірлер бойынша Алматы қаласында сұраныс өткен жылмен салыстырғанда 2 есеге жуық төмендеген. 2022 жылы 327 миллиард теңге болса, биыл 171,7 миллиард теңгеге валюта сатылды. Батыс Қазақстанда да доллар саудасы 2 еседен аса қысқарған. 2022 жылы сауданың жалпы соммасы 44 миллиард теңге болса, 2023 жылы 20,8 миллиард теңгеден аспады. Қостанай, Павлодар облыстарында да 2 есе төмен динамика тіркелді. Ал Астанада, Қызылордада және Түркістан облысында керісінше долларға сұраныс артты. Әлемдік нарықта гауһар тастардың бағасы соңғы 3 жылдағы ең төменгі деңгейге жетті. Жалпы асыл тастардың құны 2022 жылдың көктемінен бастап құлдырай бастаған. Мәселен, салмағы 1 караттық асыл тастар жарты жылда 8,4%-ға, ал 2022 жылдың шілдесімен салыстырғанда 23,9%-ға арзандады. 3 караттық гауһар тастардың бағасы 2023 жылдың басынан бері 4,9%-ға, ал өткен жаздан бері 15,8%-ға арзандады. 0,5 караттық ең кішкентай тастар 2023 жылдың қаңтарынан бастап 10,2%-ға, 2022 жылдың шілдесінен бастап 23%-ға арзандады. Әлемдік нарықтағы зергерлік бұйымдарға сұраныстың төмен болуына байланысты 2022 жылдың көктемінен бастап асыл тастардың құны төмендеп кетті. Сарапшылардың айтуынша, баға 2018 жылдың деңгейінен әлі де 60%-ға жоғары. Сондықтан көрсеткіштің төмендеуі тау-кен өндіруші компаниялар үшін кедергі келтірмейді. 2 жыл бұрын нарық жылына рекордтық 84-85 миллиард долларға дейін өсті. Қазір бағалар қалыпна келе бастады. Елімізде сақтандыру жағдайын реттеудің жеңілдетілген тәртібі енгізіледі. Бұл бастама ашық нормативтік құқықтық актілер порталында көпшілік талқысына ұсынылды. Қаулы жобасына сәйкес сақтандыру жағдайларын реттеудің жеңілдетілген тәртібімен шарттар енгізіледі. Сонымен бірге мерзімдері де өзгеріп, әрбір сақтандыру жағдайының шекті мөлшері бекітіледі. Сондай-ақ сақтандыруды ресімдеуге қойылатын талаптар, сақтандыру компаниясының көлікті қарап шығу және сақтандыру төлемін жүзеге асыру тәртібі мен мерзімдер айқындалады. Құжат 7 тамызға дейін талқылауда болады. Қаулы 2024 жылғы 1 қаңтардан бастап қолданысқа енгізіледі. Биылғы маусым айының қорытындысы бойынша демалыс, ойын-сауық және мәдениет саласындағы қызметтер бір жылда 16,6%-ға қымбаттады. Демалыс және спорттық іс-шаралар секторын алып қарасақ, балалар аттракциондарының қызметтері 23%-ға қымбаттаған. Мектеп жасындағы балаларға арналған спорт секциялары 15,1%-ға. Спорт залдарының қызметтері 13%-ға, бассейн қызметтері 16,3%-ға. Музыка сабағының бағасы 8,7%-ға өскен. Ал кинотеатр қызметтері бір жылда 14,1%-ға, театр қызметтері 8,4%-ға, фотограф қызметтерінің құны 12%-ға артты. Республика бойынша секторда бағаның ең жоғарғы жылдық өсімі Жетісу, Түркістан және Батыс Қазақстан облыстарында тіркелді. Бағаның ең төменгі жылдық өсімі Астанада, Қостанай және Атырау облыстарында байқалған. Назарларыңызға валюта бағамын ұсынамыз.
Бүгінге осы, бізбен бірге экономика және қаржы саласындағы басты жаңалықтарды біліп табысты болыңыз.